Ақтауда ішкілікке салынып кеткен әйелдің баласына еріктілер алаңдап дабыл қағуда. Айтуларынша 30 жастағы әйел қызын үйінде жалғыз қараусыз қалдырады екен. Анасының қамқорлығынан ада қалған қызға бір жылдан бері еріктілер қамқорлық көрсетіп келеді. Ал қалалық білім бөлім мамандары бұл оқиғаға жуырда ғана білген. Келесі бейне материалда толығырақ. Оны құрбыларының үйіне тастап, ұмытып кететін жағдайлар көп болған. Тіпті кішкентай Ираны ішкілікке салынған бейтаныс ер азаматтардың арасында отырғанын көргендер де бар. Ал үйіндегі жағдай мүлдем сын көтермейді. Не слышит они? Да что, они не слышат, вот он отрывает их, он ее по ушам бьет. Мұндай бейне жазбалар Венера Кальменовада 10-нан астам. Волонтердің айтуынша, бұған дейінгі дауларды түсірмеген. Өзінше бұл мәселені ешбір құзырлы органдардың көмегінсіз шешіп көрмек болған. Алайда ісің насырға шауып бара жатқанын сезген ол, бүгін телеарна тілшілеріне жауаптыларға хабарласқан. Бірақ бұған дейін ол қанша полиция өкілдеріне, қалалық қорғаншылық және қамқорлық бөліміне хабарласқанмен нәтиже болмағанын айтады. Аратура ішет, ішкілікті кейде. Балада постоянно жарақаттар, бас жағында, бетінде, жақтарында, денесінде. Бала кір қожалақ, киімі лас, аш. Соңғы рет ТРК-дан, жаз көктемнің кезінде ТРК-дан баланы алып кеткенде, балаға бергеніміз тек бір сок пен пюре картофельный. Бала содан кейін 7,5 сағат ұйықтады. Венера қорғаншылық бөліміне бірнеше рет хабарласып, жағдайды баяндаған кезде олар өзгенің ісіне араласпауын сұраған. Ал бүгін бұл органға біз аталған мәселе бойынша хабарласқанымызда 40 айына дейін ешқандай арыз шағымның түспегенін айтады. Білім бөліміндегілер мәселені сотқа жіберген. Сот отырысына қыздың анасы келмеген. Сот баланы құзырлы органдарға тапсыру туралы шешім шығарды. Алайда білім бөліміндегілер де полицейлер де бүлдіршінді қайдан іздеу керек екенін білмейді. Ирина мен анасы Айнорды іздестіру бойынша нәтижесінде 21 42 күні бала анасына алынып, түнгі мезгілде анасын алынып, балалар ауруханасына орналастырылды. Қазіргі таңда баланың анасын ата-анасынан айыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Барлық мәселе соттың қарауында қазір. Іздеуде жүрген ананы волонтерлер тапқан. Қазір бала ауруханада дәрігерлердің бақылауында. Одан кейін Ира балалар үйіне жіберіледі. Енді анасының алдында екі таңдау тұр. Ішімдіктен бас тартып, балаға дұрыс тәрбие беру немесе аналық құқығынан айырылу. Сағира Өтепқызы, Бауыржан Ясқұлов, жаңалықтар.